өзгеде ақпараттар. Әр тілдің өз тарихы және тағдыры бар. Тілі халықтың қарым-қатынас құралы. Өскеменде тіл шебері атты облыстық байқау өтті. Үш тілді жетік меңгерген 21 мен 35 жас аралығындағы 15 үміткер өзара кім мықтыны анықтады. Үш тұғырлы тіл елдің бәсекеге қабілеттілікке ұмтылуындағы бірінші баспалдағы. Облыстық мәдениет басқармасының Шығыс Қазақстан лингвистикалық орталығының ұйымдастыруымен жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін сайысқа 15 маман қатысты. Сайыс елтаным, өнертаным, сөзтаным атты үш кезеңнен тұрды. Қатысушылардың үш тілді меңгеру деңгейі мен тілдік норманы сақтауы, орфографиялық және орфоэпиялық сауаттылықтары бағаланды. Бүгінгі тіл шебері байқауына қатысушы болып отырмын. Бұл сайысқа қатысуға үш тілдің шеберлері, яғни ағылшын, орыс және де қазақ тілінде сөз саптамы өте бай қатысушылар қатысуда. Енді барлық қатысушыларға сәттілік тілеймін. Облыстық тіл шебері байқауына келіп отырмын. Барлық қатысушыларға бұл осы байқауда сәттілік тілеймін. Бұл жарысқа, сайысқа жәнегі патриоттық сезіммен келіп тұрмын. Себебі тіл ол біздің тірегіміз болып саналады. Біз Қазақстан Республикасы көп ұлтты мемлекет болғаннан кейін тіл білу, бір-бірімізбен араласу өте маңызды. Сондықтан да мен өте қуаныштымын осы сайысқа қатысып отырғаныма. Байқаудың мақсаты қазақ, орыс, ағылшын тілдерін жетік меңгерген мемлекеттік қызметшілерді қолдау, насихаттау, мәртебесін көтеру. Кітапханада тіл шебері облыстық байқау өтіп жатыр. Бұл мәдениет басқармасының жылдық жоспары негізінде жыл сайын өткізіліп келе жатыр. Бұған облысымыздан жәнегі 15 үміткер қатысты. Бұл конкурстың басты мақсаты үш тілді дамыту шеңберінде жәнегі ағылшын, орыс, мемлекеттік тілі, қазақ тілін дамыту болып саналады. Қатысушылар бірінші кезеңде қазақ елінің тарихы мен ұлы тұлғалары, қазақ жері және оның аймақтары жөніндегі сұрақтарға мемлекеттік тілде жауап берді. Ал екінші кезеңде ағылшын тілінде өз өнерлерін көрсетті. Үшінші кезең экранда көрсетілген ұяшықтардағы суреттерге сөйлем құрап орыс тілінде жауап берді. Тіл шебері облыстық байқауында ағылшын тілі пәні бойынша әділ қазылар алқасының мүшесімін. Бұл байқауды Шығыс Қазақстан лингвистикалық орталығы ұйымдастырып отыр. Байқаудың мақсаты мемлекеттік орыс және ағылшын тілдерін жетік меңгерген жастарды қолдау болып табылады және үш тілділікті насихаттау. Байқауға қазіргі уақытта 21-35 жас аралығындағы жастар қатысып жатыр, бақтарын сынап жатыр. Қазылар алқасы мүшелерінің ортақ шешімімен үшінші орынға Гүлжаз Шәріпова табан тіреді. Екінші орын өскемендік Айдана Ниязбековаға бұйырды. Ал бірінші орынды Ұлан ауданынан келген Жадыра Құмашева мен Күршім ауданынан келген Жанерке Бейсенбинова қанжығаларына байлады. Өзгелерден дара шапқан Дина Шаяхметова бас жүлде иегері атанды. Жеңімпаздар бағалы сыйлықтармен марапатталды. Шынар Дүйсенғали, Мақсат Нығметов, Алтай, ақпарат.